Сәлем баршаңызға. Бүгін біз өте жеңіл дайындалатын кекс пісіреміз. Өте тез дайындалады, сол себепті алдын ала пешіңізді қыздырып қойсаңыз болады. Осы түрде қалдырсаңыз болады, болмаса мерекелік түрге келтірсеңіз болады, яғни шоколадпен, болмаса вареньемен толтыруға, әдемілеуге болады. Өте дәмді шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз және комментарияға пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдымен бізге қажетті 3 жұмыртқа және жарты ас қасық тұзды араластыру қажет. Және 150 грамм қант қажет. Егер тәттіні қатты жақсы көрсеңіз, 200 грамм қоссаңыз болады. Жақсылап араластырамыз, қант ерігенге дейін. Мен және бір ас қасық куркума қолдандым. Кекстер сап-сары болып шығу үшін, ал егерде куркума жоқ болса, қолдану міндетті емес. Тағы да араластырамыз. «70 грамм сұйық майды қостым және тағы да араластырамыз. «200 грамм ұн, оған бір ас қасық қопсытпа қосамын және 2 бөліп осы сұйықтыққа араластырамын. Қатты сұйық, болмаса қатты қою болмауы керек. Міне, былайша айтқанда лента түсті. Осындай болу керек. Енді осының барлығын формаға құйып шығамын. Форманы толтырған кезде міндетті түрде абайлаңыз, жартыға дейін, болмаса жартыдан төмен құю керек. Себебі ол піскен кезде өте үлкен болып көтеріледі. Мінекей алдын ала қыздырылып тұрған пешке 180 градуста пісіріп алдым. Осы түрде қалдырсаңыз болады, тағы да айтайын, болмаса шоколадқа толтыруға болады. Ол үшін біз кекстің ортасын қасықпен, болмаса кез келген ыңғайлы затпен алып аламыз. Және шоколадты ерітеміз, болмаса кез келген вареньені қолдансаңыз болады. Мен шоколадты толтырдым. Кез келген тәттіге толтырсаңыз болады, ол болсын шоколад, варенье болсын. Әркімнің енді идеясына қарай. Болмаса қалдыра салсаңыз болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.